Биыл жылдың соңына дейін кәсіпкерлердің ұлттық палатасы құрылады. Бұл туралы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметі ұйымдастырған дәстүрлі брифингте Атамекен одағы ұлттық экономикалық палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахмет мәлімдеді. Жоспар бойынша тиісті заң жобасын үкімет сәуірдің соңына дейін мәжіліске тапсырады. Кәсіпкерлердің басын біріктіретін палата туралы заң алдағы шілдеде, әрі кетсе қыркүйек айында қабылданады деп жоспарланған. Кәсіпкерлердің палатасына 30-дан жуық функция беріледі. Әсіресе жергілікті жердегі палатаның өкілдеріне жергілікті әкімшіліктермен жұмыс істеу, орадағы жаңағы бюджетке қатысты конкурстар бар, сосын берілетін жер мәселесі бар, әртүрлі кәсіпкерлікке беретін түрлі қағаз жүйелер, осының барлық комиссияларына біздің регионалдық палатаның өкілдері қатысып, осы байланыс арқылы шешілген деп отыр.